Сәлеметсіз, құрметті тамашашылар. Яңа ғасыр каналында Құм сағаты тапшыруының сираттағы шығарылышы. Бүгін тапшыруымыздың қонағы Татарстанның атқазанған табибі, Қазан медицина университеті клиникасы бош табибі Илнур Шәрәфетдинов. Сәлеметсіз, Илнур әфенді. Сәлеметсіз. Илнур әфенді, міне біз бір-біріміз білен ең бірінші көрішкенде сәлеметтікті сұрайбыз, хәл әхуал білішәбіз, ондан соңғына башқа темаларға, ғайле, іш, шұғылларға көшәбіз. Не үшін шулай екен ол? Кіші ең бірінші бір-бірсінден сәлеметлігін сұрай. Сіз табиб боларақ бұл хақта ойлап қараңыз бар ма? Данил, ол аңлашыла енді. Ол бит кішінің сәлеметлігі нендей хәлде екеніне қарап, оның дүнияға қарашы да, кішіге қарашы да, һәм оның білен нәрсе эшләп булғанын белгілейсің. Шуңа күрә сәлеметлігің сұрау бұлтығы сәлеметлік тіреугіне де түгілдір, әлі сенің хәлдерің ішік, нишлерге бұла сенің білен деп берген сұраудыр. Шуңа күрә білгілі бір мағынасы бар. Сіз тұмыршығыз білен Балық Бестесі районы Құтлы Бүкеш ауылында ұқтушылар ғайласында дүнияға келгенсіз шулай бет. Құтшылар ғойласында тәрбиеленгенсіз. Ғадетті біздің қойла династиялары балалар әтияне юлын солитырған бола, хүнерлерін солилар. Сіз мәне не ішіндір медицина юнәлішіне кеткенсіз. Бұл сіздің табиғаттан келген бір әртүрлі мәне табиплық өрнәкләрі бар еді сізді. Сізге кімге болса да тәжірибе тұрмышта юл көрсәтуші болды ма бұл юнәлішті? Бұл сіздің балашақ қиялы еді ма? Жанапта біз семьяда 4 бала өстік. Бірбізді әте білен әне жолынан кетмеді. Әте білен әне көп жылылар мәктәпті әшілетілер, ұқтошы әте көп жылылар мәктәп директоры болып, әне Россияның атқазанған ұқтошысы, қазірді Исән, Аллаға шүкір, әтейін вафат енді, 12 ел бола зақламынша. Біне олар жолынан негедір кетмедік деген ол сұрау башқа бірнеше тапқыр келді ол менімді. Қазір іске түшіресің ол уақытта бәтілті қызы бірақ мен болдырам деп жүрген шақта аны олай терен ойламайсың, қазір ойлайсың. Ол сен апташылай болғандыр. Сіз әйткенше тілекілер башқа болғандыр. Менің дұрысын әйткенде қоршымда 2 кіші тұрды алардан өрнек аларға деп, екісі де менің 2 абай, бірсі ол уақытта енді медицина университетінде оқиды, бірсі сельхоз институтта. Мен өзімді сойладым техника өлен, ішіні жүрттүрген іш тұрмышымы бейлергені әлі медицинаға кетіргені. Соңғы класта, 10-шы класта енді оқи башлағанда мен бүтінні медицинаға кетем деп, нендейдір ішімнен ұйланған ұйлар негедір шошында кетіріп шығардылар. Мен бірді өкінмедім. Аллаға шүкір, дұрыс жол сойлаған. Шоңа көрі әті білен әне бір қашанда мінәш ұшылай боласаң сен деп етмәділер. Нендей жолын сойлайсың? Ұстаз бұл. Міне, ең зор тілек сен ашыл дейділер. Міне, шоңын білен біз барыбызда кеттік, барыбызда бүгін ұсқынары біз білен ішлейбіз. Шоңа көрі Аллаға шүкір. Дұрыс сайлауының аның мәңінәсі бектері. Сіз міне, шушы табиплық елінде өзегіз Қазан медицина университетінің дәуала факультетін бітіргеннен соң, міне, ең түбен басқыштан башлайсыз өзегізің хүнәр елігіз. Ондан соң травматолог, ортопед, ондан соң хирург. Міне, табипның кейін профилі болуы ол бүгінгі күнде не дәрежеде оңа иқтияж бар. Шынки, міне, менің көзәтуімше бары бір тар профилі юнәлішке юз тұтабыз көбік. Хәр кім өзінің юнәліші бойыншағына үшілей, хәм ауыруға не де болса диагноз қояр үшін ол бірнеше табипның еріп шарға керек оңа. Әміне, кейін профилі бүгінгі күнде оңа иқтияж зор ма? Данил, мында 2 түрлі сөз жүрттіруге керек. Ол, мына ол тек узкий специалист деген, ол кішілер, мына бүгінгі күнді операционныйға кіріп, шында күні бойы ішілі тұрған кардиохирургтан бүтін нәрсені білерге керек, сенға сен ауыры білен құлағына да қора, аяғын да тұт, деп аннан тәләп ету дұрыс түгіл. Ол күні бойы өз ішін бік жеріне жеткір, бүк дұрыс үйтіп шілей, мәне шуңа көрі орындай специалистлар бізге керек. Әмеләкен оның башқа түрлі, мәне шушы первичный здравоохранение дейбіз, енді біз первичный етап, амбулаторный етап, поликлиникада кіші өзінің
проблемалары белән, үзенең сораулары белән килгәндә, аны каршы алып, аның белән сөйләшкәндә күбрәк нәрсәне, ләкин менә шушы кардиохирург шикелле үк аннан таләп итеп булмый. Ул бик тирән бөтен нәрсәне эшләп бетерә алмаячак. Чөнки ул операционныйга алып китеп, авыру белән эшләмәячәк. Ләкин ул бөтен нәрсәне белеп, бөтен нәрсәсен күреп авыруның менә кирәк җиргә җибәрә белергә тиеш. Менә шуңа күрә бу һәрбер табиб менә шушылай гына булырга тиеш дип әйтү дөрес булмас. Менә мин әйткәнчә, ул һәр эшнең һәр урынның үзенең остазы булырга тиеш. Менә бит бигрәк тә ул авыл җирлекләрендә бит, мәсәлән, киң профилле табибларның булуы мәҗбүри дип әйтик инде. Ул үзенә күрә акушер да, ул гинеколог да, ул уролог да, ул хирург да. Ягъни аларны бит элегрәк тә йөрткәннәр, менә доктор, земский врачлар дип йөрткәннәр, шулай бит инде. Менә бүгенге көндә менә мондый югарылыктагы табибларыбыз безнең бармы алар авыл җирлекләрендә? Данил, алар бар. Монда әз генә тарих белән артка әйләнеп кайтарга кирәк тә, нигә безне бүгенге көндә менә бу сорау чыкканын, килеп чыкканын уйларга кирәк. Без дөресен әйткәндә, менә соңгы шушы 5-6-7 ел эчендә авыл сәламәтлек саклау идарәсе буенча күп эш эшләнде безнең республика буенча. Менә мин сезгә хәзер кайбер сандарны әйтәм, бу дөрес әйткәндә, русча әйткәндә беспрецедентный, моның прецеденты юк. 400-дән артык ФАП жаңа модуль, сез аларын беләсез, менә шундый матур булып, алар суы да бар, жылысы да бар. Бүтән уңайлыклары бар. Уңайлыклары бар. Бүтән нәрсәсе булган ФАПлар 400-дән артык яңа ФАП басты. Безнең республика буенча гына. Россиядә, бүтән Россия күләмендә алганда аны хәтле юк. Ә безнең амбулаторийлар төзекләндерелде. Безнең менә бүгенге көндә земский врач дип сез аны дөрес әйттегез, менә шушындый принцип буенча авылга җибәрелеп, аларга зур күләмдә акча биреп, анда урнашырга һәм үзенең бүтән яктан да быт буенча бүтін күн көріш буенча бүтін жайланмаларыны күлер үшін аңар ақша берілді. Міне шушындай специалистларын шақардық. Узған жылда, 17 жылда сіз көрдегіз нендей ремонт ішлері алып барылды Қазан поликлиникаларында. Шоллыда, Әлмәтте, Нижнекамскеда. Міне бұйылдан енді райондарға да көшті. Бүгін күнде міне шушы бірінші звенода тұра тұрған яқшы бұларға тиіш табибларға уңайлы шартлар тудырылды, тудырылла, хаман эш бара, һәм специалистлар әзерләү буенча. Безнең менә хәзер чит төбәкләрдән килгән специалистлар, инде кайда керсәң дә, сез кайдан килдегез? Менә мин шуннан килдем, мин Ульяновскидан килдем, мин Төмәннән килдем, мин моннан. Нигә килдегез? Менә уңайлы урын, мөмкинлек табылды грант буенча квартиралырга. Авылда миңа грант бирделәр, үземне йортлар төзергә мөмкинлек табылды. Менә шуңа күрә мин килдем. Бүгенге көндә без кешеләрне, специалистларны җыябыз. Безнең авылдан китеп буш калган биналар бүген специалистлар белән тулы. Һәм шулар арасында бит без хәзер инде сайлый да башладык. Килгәнен теге табиб өчен генә түгел, урын өчен генә түгел. Урын өчен генә һәрбер дәрәҗәсенә карап. Дәрәҗәсендә бит уйлый башлады хәзер. Шуңа күрә ул әз генә бераз җимерелгән нәрсәне бит бер теге жыл эчендә генә бер теләк белән генә бит торгызып булмый. Шуңа күрә бүген бик күп эшләнә. Шуңа күрә менә бүген рәхмәт әйтергә кирәк. Бүген безнең Татарстан күләмендә эшләнгән эш бар җирдә дә, башка төбәкләрдә мондый нәрсә юк. Илнур әфәнде, менә сез үзегез авыл район җирлекләрендә, районда Зәйдә баш табиб булып эшләгән кеше, районның сәламәтлек саклау идарәсен җитәкләгән кеше, авыл җирлекләрендә, район җирлекләрендә сәламәтлекнең торышын үз күзләрегез белән күргән, аның проблемалары белән турыдан-туры очрашкан һәм аларны хәл иткән кеше. Авыл кешесе бит инде ул шундый, ул ширләп китсә, менә соңгы шиккә җитмичә, ул табибка бармый. Һәрхәлдә менә без үскән әле совет чорында шулай иде. Әти әниләр һәм танышлар менә авырып китте, йөри әле. Үтәр, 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 аннан соңына бара. Менә шушы тенденция, менә шушы психология авыл кешесенең бүгенге көндә дә шулаймы ул? Әллә инде аның сәламәтлегенә карата үзенең мөнәсәбәте авыл кешесенең башка якка үзгәрдеме, игътибары арттымы аның?
ауыл кісі түземді. Берар, шек бар шушылай, болар әлі, нешік тә болса, өтер әлі деп қарай. Аны ой ағы да бар. Әйкінші ағы, мен әшуші сіз әйткенше, соңғы ойыларыны әзгіне біраз биналарда, табипларда жетмеу арқасында әзгіне ой ағы да үзілді. Шоңа көрі барыра кіші де қалмады. Мен әшуңа көрі бүгін күнді, мен әшуші фельдшер акушер пунктларын біз түзіклендіру, оларыны жаңарту, амбулаториялар қою. Әлік бітінші дейді, мұна кішайте участковый больницалар бар еді. Онда да кіріп жоты айдық бізді сәлеметлік... Дауаланып шыға айдық дейді, сәлеметлік орта айды дейді. Әмі ләкін, онда бит бір нінті технология да жоқ еді. Дұрысын әйткен ашыл жотып шығалары е. Санаторияға барып қайтқансыма бұла еді. Әзгіне кіріп, шақат тұташы сыйпап шығып кетсе, шыңар риза болып енді бұл иратлар шотланып, ішке шығалары е. Бүгін күнде бит технологиялар өзгерді. Шоңа көрі біздің технологиялар, шушы организационный технологиялар да өзгерді. Онда ол кроваттағына ұятқырып түгіл, керек кішіні бізге тиіш қастаханаға апарып жеткіру керек. Міне шоңа көрі бүгін күнде фельдшер акушер пунктлары, олар халықтың сәлеметлігін тексеріп тұруға тиісті. Олар аны әзгіне ниндейдір тойпылыш болуы білен, олар аны жіберуге тиістер керек жерге. Міне шушының үстінде іш бек зор бара қазір. Шоңа көрі қазіргі сіз білесіздер енді іштіп, біздің Татарстан бойынша енді вертолет отырырлық, шушы медицина вертолеті отырырлық майданшықлар да жасалды. Біз қазір жолдан ғана түгіл, міне шушы федеральный трассалардан ғана түгіл, ауылдардан да керек ұшырақта ол бүгін күнде ішілей бұл. Медицина да, біздің қазір шушы медицина вертолетлары да бар. Хәм скоро помощь машиналары. Олар бит қазір, сіз аларын көресіз, шәхірдегіна түгіл, олар ауылларда да тиішінше жатырға орнығына түгіл, аның сулыш аппаратлары да бар, анда система да бар. Тулысынша жиһазландырылған ол. Қазіргі күнде, міне, қазір таратыла енді планшетлар біздің районларға, шушы скорый помощь машиналарына, ол планшетлар білен енді олардың қойда болғанын информация өзек центрдан жіберілі, өзектен жіберілі, ол информация бойынша олар тиіш жерге барып, тиішінше информация алып таштай алашақтар. Шоңа көрі бүгін күнде біздің бұлышлық керген, медицина бұлышлығы керек болған шақта, ол кішіні тезгіне уақытта аның жағына барып жетіп, аны алып тиіш жерге барып қойырға керек. Қамшыл тиіш жерде аңар бұлышырға керек. Міне ол біздің советтар системасында технологиясын айтыра керек, барып кішіні шул орында дәвалау шындайырақ система еді. Чүнкі жолдар нашары, машиналар нашары, барып жеттің екен, шында ішті сенен алып кете алмайсың. Яғни замана өзгеру білен, технологиялар өсу білен, міне бұл сіз айтқан, енді мен сұрау бергенін жиынған едім, район жерліктеріндегі зор ауылларда участок хастаханалары бар еді, бүгін де біздің еме, шол ауыл халқы дәваланып шығатырған бек ираққа барып жете алмай, район үзәгі ирақ, шәһәр ирақ, міне участок хастаханаларында дәваланып шығу. Әлбәттә, міне шушы оптимизация шырында енді олар қысқартылды. Шулай да ул шыры үшін, ауыл кішісі үшін ул алыштырғысыз бір дәвалау ұшағы болған енді ол. Ол уақытта шулай еді ол. Кішіні кіртіп жатқыралары, ошаталары, жылы. Ол ауыл кішісіне отын артынан жүруге керек түгіл, ошау артынан жүруге керек түгіл, шында жол етіп шығайды. Бүтін ақша кетейді шул ошатуға, шушы бинаны жылтырға, ана ремонтларға. Бүгін күнде бет олайығына қам дұрысын өткенімді шағаштырып қарасақ, ол уақыттағы сонларына. Ол уақытта өлім бек көп еді. Ол уақытта бала туыда көбірек болғандыр. Шоңа көрі ол нешіктір баланс тұтқан. Лекен ол сонлар бек жоғары алар. Бүгін күнде біз барып жеттік міне средний продолжительный жизни деп өз бітінде. Ол советлар системасында 72 жылда жоқ еді, 73-ке кеттік қазір, қатын-қыздар тағы да көбірек жасайды. Мұндай сандар жоқ еді. Шоңа көрі сандарын қарау керек. Мен оңайлырақ еді, анда кіріп жатып, шұндан дәуаланып шығайдым деген ғана сөз
анын түбүндө нерсе экен, ансын да текшерүү керек. Шуңа күрө бүгүнкү технологиялар мына мен сизге ошондой сандар кетирем. Ул вакытта инфаркт менен хастаханага келген кишилердин 100 кишинин 18, 17, 19 өлүп бара иде. Чүнкү технология жетишмейди. Бүгүнкү күндө 5, 6, 7 кишиге гана калдык биз. Ол уақыты бойынша да, жылы бойынша да өзгеріп бірек бара. Міне шушы соңдарға барып жеттік біз. Ол бейт бұлай ғына кроватқа ғына бейт, кіртіп атқырып қына бейт файда беріп болмай кішіге, сәлеметлік беріп болмай. Анда ангиографлар да керек, анда стенд да керек, анда операционный керек, анда бар нәрсе де керек. Аны бейт хәр бір участковый больницада яса болмай. Хәм шоңа көре бұл кішіні тиешінші сұрокта, тиешінші орынға барып жеткіреге керек. Міне шул уақытта ә қалғандарға андай операциялар керек болмаған кішіге, аныңар үйретірге керек, анын шегешерге, қойсы уақытта қойда барыға екен үйретірге керек. Міне сіз алдан көтерген сөзегіз, міне бүгінкінде тек здоровый образ жизни дейбізміз. Міне сіз жетеклеген бүгінгі күнде Қазан медицина университеті клиниксы. Әгәр дә без аның тарихына күз салсақ, ул бит инде заманында безнең халык телендә Грузиев исемендәге 3-нче санлы балалар тудыру йорты иде. Бүгенге көндә менә инде мин атап иткән исем белән йөри, әмма ләкин ул заманына күрә акушерлык мәктәбенә нигез салган, Казан мәктәбенә нигез салган медицина учакларының берсе. Менә ул медицина учреждениесе бүгінгі күнде де шушы вазифасын өтеп келе алышмасам, бір де енді студентлар ішінде де енді бір база практика үлеші өте тұрған медицина учреждениесе. Міне бүгінгі күнде біз айтабыз шундай ирак тенденция яшап келген элегерек те медицина университетинан да бай кишилери, окшалы кишилер мына негизде кирди, мына шулар окуды деп. Міне сіздіңше бүгінгі күнде студенттер арасында сіз алар білен оралаша тұрғансыздар, нендей контингент? Айнала айтарға керек, бүгін бүтін жерде де бір өктірлік кішілер. Мен тегі күліп айтам енді, аның сүйегі де, ите де, құлақлары да бар, барса да. Башқа жердегілер де шындайлар, біздікілер де шындайлар. Аның сіз айткенше бардыр, нәрседер іздеп келгені де, мен кіші болам, мен ұстаз болам, мен іштерге деп келгендері де бар. Қоя барға білмейше, әтесі өзі қиялланған табиб боларга негедир бола албаган. Кызым баласында көрөлөтүн. Улым син бул ал деп кирткени да бар. Анса да жакшы уйлар менен кирткен. Кай бирси бар, мына табиблар айбат жашайлар, мына кирдик эле. Шунда айбат жашарсың сен деп. Кай бирлери шуңа көрө 5-6 курска жеткенде алга таба нерсе иштерге билмейлер. Алар кай бирлери кийте көп мына соңку жылдарында бик көп ушундай ситуациялар болду. Окуп бүтүргөч өзүн таба алмай киши кете, башка жерге кете. Бүгүнкү күндө мына мен инде өзүмдүн бирге иштеши табиблар менен сүйлөшкөндө да мына жаңы яш специалисттер турунда сүйлөшкөндө да айтам. Мына мен айтам, бул жигиттин, бул кыздын көздөрү жанып тура. Алар күтүп туралар, син аңар айткан сөзүңө аларга һәм иштерге алар умтулуш менен туралар. Андай кишилер да бик көп. Мына алар орто. Хәзер огынып келелер инде. Мына әле күптән түгелгенә менә шундый бер очрашу булды. Ул кеше ул бала килгән, мине алыгыз әле шәфкать туташы булып эшләргә, мин укыйм да шәфкать туташы булып. Мен әйтәм, сиңа нигә кирәк? Мин сизәм, миңа җитми шушы менә алган белемнәр, алган белемнәр генә дә мин авырулар белән бергә аларга аларны күреп, аларның нинди проблемалары булганын мин китап кына укып, булай занятияда жүргәндә генә аңлап бетермим ди. Миңа ди кирәк күрәгә, менә шуны күрәсем килә ди. Мин аңлыйм бул баланы. Ул балага урында табабыз, Аллага шөкер, ул эшли, мин ышанам, ул бала бетереп чыккач, ул үзен табачак, ул эзләмәячәк, нигә килдем мин монда деп, ул инде белә. Менә бит без әйтәбез, тумыштан бирелгән сәләт дип әйтәбез. Менә кемгәдер язу сәләте бирәймә, кемгәдер җырлау сәләте, бию сәләте. Менә тумыштан менә дәвалауга, табиб булырга сәләт бирелгән балалар бармы? Алар менә ничектер, менә уникум дип әйтәбез бит инде. Андый кешеләр очрый мондый балалар.
Данил, еңелік... Әлі алар тұра ұшыламы? Еңелік білесіз мі? Міне, бүгін күнді кішіге жетмей, кішілер арасында болған мүнәсәбәтлер бүгін күнді техник рәуішке көшті. Міне, мен тегі шойарап әтем, енді, ярын мен әтем, хайуанлар дүниясында бұл смартфондар, нелер, интернетлер жоқ әлі. Мен әтем, итсіз-сүз қаларайық. Өгіз, язып жіберері сыйырға, мен сеңа смайлик білен лайк жібердім, бүгінгі жетіп тұрыр, барғын әлім сен жаныңға деп. Итсіз-сүз қаларайық, шошындай қәл болса. Кішілер арасында да бетіне шошындай қәл көп мәй. Кіші шоңа көре, шошы лайклар білен, смайликлар білен отырып, ел керекмеген нендейдер сайтлардан, нендейдер керекмеген информация алып, уақытын өткере. Кіші өзара оралашу бітті, кемеді. Екі кіші шыраша, телефон тұтып отыралар. Міне шоңа көре бүгінгі медицинада, міне ауырлар арасында да көрем. Алар келелер, алар сеннен күтелер. Алар сеннен синаңар сипап, теге сөз білен сипағанын күтелер. Құл білен түгіл, ә сөз білен. Аның қойғыларын, аның сұшы сәлеметлік бойынша ғана болған проблемларын түгіл, аның бүтін тұрмышында болған қойғыларын да ешетер деп күтелер. Ә біз уақытта жетмей қойбір уақытта, шоңа көре алар бік ризада болып өтірмей қойбір уақытта. Мен аңынатмадылар дей. Аңар аңынату керек болмаған. Аңар мұны қойбір уақытта поликлиника, мәшіл первичный здравоохранение дей өзінді. Онда қойбір кішілер келдір сүйлешір үшін. Алар қойғыларын сүйле бұрратыр үшін. Аңар сүйлерге керек, ол кішіге бүтін болған қойғыларын. Аны тығынап бітіргесіз қойбір уақытта. Ләкін мәшіл бұрратқаш, аның қойғылары кетті, ол шының білен сәлеметленіп, қайтып кетті. Міне, шоңа көре медицинаға барған кіші де, еңелік әзір боларға тиіш, міне ол теге симпатия боларға тиіш кішіліге, эмпатия дейбіз, кішіге сопереживание боларға тиіш. Міне, шушылай болса, кішілер бәшіліп бола. Ол кішілердің жора тұрға керек. Шынсыз болмай. Міне, біздің бит қазір яңа буын, міне, шушы интернет, смартфон буыны өсіп келе. Қамалар, шулық студентлар, шулық сіздің вузларда да сіз ішілеген учреждениеларға келіп практика өтелер. Сіздің шырдағы, сіз ұқан шырдағы буын білен, бүгінгі буын арасында айырма зор ма? Яғни біз міне ауруның халетін, оның зорларын тыңлай аларлық дәрежеде ме алар? Дәрежеде. Мен аларыны қабатлап айтам енді, әлігерек айткен ем, аларының көздері жанып тұра тұрғандары бек көп. Мәне алар... Мен болдырам, мен үшілейм? Мен үшілейм, мен білім керек, мен үшілерге мүмкіндіктер керек деп тұралар. Алар қәрбір сәді әшіл смартфонда бет өтірмей. Алар бет барсыда смартфон біләңгіне ешәушілер, алар барсыда түгіл. Шоңа көре бүгінгі дұрысын еткенде еш біне бұғынға әлі мен шоқланып қарайым. Аларының білімдері де шоқты. Мәне аның керек, интернеттан бет бүгін көп нәрсе табырға бола. Интернеттің сүгіп кіне бет болмай. Анда білім алар үшін, анда бек көп... Дұрыс файдалансаң? Дұрыс файдалансаң, анда мүмкіндіктер бек көп. Шоңа көре бүгін күнде алар ізлеп табылар. Алар қазір келіп шыққан сұрауға жауап іздейлер. Алар өз башларына салып қоялар аны. Өздеріне бір нендей отметке салып қоялар аны, қойдан іздерге екенін. Міне дұрыс қолданғандары, алар бүгін бізге қарағанда да, міне біз тегі шырда болған ештерге қарағанда, алар білімлеректі. Әй, алар мүмкіндіктері көбірек. Шоңа көре, мен қайбірлерімді міне сұқланып қарап тұрам. Нендей, алар тілдеріне де үйренілер қазір. Біз тілдер үйренуінің мәғнасын білмедік. Шоңа көре, біз өзіміз үшін жаптық шетел дән келген білімлерін ала алмадық. Шетелге мына қазір шыққанда да бізге қиын. Алар тілді де үйренеді. Алар аны білелер. Керек екен. Ихтияж туды. Ихтияж туды, ихтияж. Міне, ихтияж дегеннен ол бетінде заманында, замана өзгерте, медицина тармағында, ондағы іш барышында, шолық мәселен бала тудыру йұртларынаға әйләніп қайтсақ, әлекегі заманлар білен шағыштырғанда, нендей анда иратларының қатының янда бала тапқанын қарап тұру. Бүгінгі күнде қайбір біздің бала тудыру йұртларына ирләрі де қатынаша қатының бала табу процесінде. Шулай бейді. Міне, бұл сіздің, сіз жетекілеген клиникада деп айтек, бұрықсат етілмеген. Не үшін?
Мында оларға керек. Мына неге хатын-қыз ирен үзе белән шул бала туырға аласы килә. Мына шул үзара мөнәсәбәтләре үзара теге русча әйтеп әйткәндә внимание җитмәгәнгә. Ул тегендә барып, менә миңа ничек кыен, менә мин минем белән бул, мине миңа көч бир дип сорауы. Менә бу әлегә дә баягы менә һаман шул үзара техник рәвештә булган мөнәсәбәтләр аркасында. Күбрәк алар бер-берсенә ихтирам күрсәтсәләр, алар бер-берсе белән теге күңелләре белән якынрак булсалар, бәлки ул хатын-кызның әле тумасы етләге тегендә алып барып, кара әле менә миңа бик авыр, сиңа да авыр булсын. Бәлки син дә аңларсың миңа ничек авырлык икән. Димәк, хатын-кызлар менә нәкъ шул фурсаттан ирләрен шакыртып китерәләр. Алай гына түгел. Менә шушы мин әйткәне дә бар. Икенче яктан алар бик якын, бик күңелләре белән якын булганда, андый очракта ират та үз теләге белдерергә мөмкин. Мин барыйм әле синең белән, сиңа булышлык бирим әле. Шуңа күрә монда уйларга кирәк. Нәрсә белән бу омтылыш каян килеп чыккан? Мотивы кайда? Мотивы кайда? Әйе, мотивация кайда? Шуңа күрә яшьләр үзләре ниндидер бер уйга килеп, алар бүген каршылык юк. Теләк булса, бүген бала тудыру йортлары бар. Без нигә безнең бала тудыру йортында без бүген көндә мондай нәрсәне эшли алмыйбыз? Бу эшне эшләр өчен хатын-кызны айрым бала тудыру родзал айрым булырга тиеш. Үзе өчен генә. Үзе өчен генә. Чөнки башка хатын-кызлар бит шунда бәби тапканда барсы бергә шунда булганда бит ул кемнеңдер ирен апкырып булмый. Ул бит бу хатын-кыз өчен ире булса, калганнар өчен чит кеше. Шуңа күрә бүген көндә менә без зур эшләп барабыз, Аллага шөкер. Сез үзегез менә табиб буларак бу процесска үзегез ничек карыйсыз? Сез аны тулысынча хуплыйсызмы? Менә бу ирләрнең катнашуын, әллә бар бер нинди булса скиллары бармы? Минем җавап буенча аңлагансыздыр инде. Мин аңратсын кебер алмыйм. Мин сезгә мотивларыңны әйттем, оценка бирә алмыйм. Мин тиешсә туган оценка бирәгә. Кешеләрнең теләкләре бар икән. Без аны кабул итәбез. Ул мөмкинлек булганда эшләргә мөмкин. Мөмкинлек булганда да эшләй алабыз. Каршы килмәсә безнең санитар нормаларга, безнең медицина нормаларга ниндидер каршылыклар туса, без аны бит рөхсәт итә алмыйбыз. Менә бүгенге көндә бик зур эш алып барыла, элек реанимацияга туганнарны кертү тыела иде. Бүгенге көндә без бөтен эшне барабыз, кертү ягы. Чөнки кешегә авыр булганда ничек безнең авыруга да авыр, туганнарына да авыр була алар аерылган вакытта. Менә аларны аларга мөмкинлек тудырырга кирәк, бергә булулар. Турдан туры контакт дип әйтәм. Турдан туры. Менә бүгенге көндә безнең күп хастаханәләр инде шушы мөмкинлекләрне ачтылар, ул булдырылды. Көн саен шушы уйлар алар тормышка аша. Ләкин анда ниндидер каршылык килеп туган вакытта, авыру белән шитергә кирәк булганда, табиблар бик интенсив эшләргә кирәк булганда, без туганнарын чыгарырга мәҗбүр булабыз, чөнки башкача эшләп булмый. Монда да шундый хәл. Дөньяга бала тууны яңа җанның аваз салуын дип әйтегән димә, кемдер аны Аллаһ Тәгаләнең бүләге итеп кабул итә, кемдер могҗизага тиңли. Менә сез өмерегез буе шушы юнәлештә эшләгән табиб буларак, сез үзегез ничек бәялисез бу процессны? Монда табиб буларак кына әйтсәм, менә шушы әз генә техник яктан гына әйтергә тиеш, мин менә шушылай була, мөнәсәбәтләр була, һәм менә шушылай бала балага узу, һәм сезнең сорауны аңлыйм, мин табибка биргән сорауыгыз түгел, кеше буларак. Кеше буларак, әти буларак, бу чынлап та могҗиза. Сез дөрес әйтәсез. Бу күчтәнеш бу. Аллаһ Тәгаләнең күчтәнеше бу. Ул бит һәр берсенә дә бирелми. Ул тиеш булганда гына бирелә. Нигә алай дип әйтәм? Чөнки менә сез күз алдыгызга китергез. Ничек инде менә уйлап карасаң, әле мин табиб буларак, менә ничек инде ул менә шундый ике клеткадан ничек инде шушындый бала туа? Бу бит кайсыктан уйласаң да могҗиза. Шуңа күрә чынлап та мин шулай кабул итәм, һәм менә элек әйткән сүзләребезгә карата кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр дөрес булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә бирә баланы
шул ғайлеге, шул кішіге кімге тиешлі ол. Қайбір уақытта оланға шатлық етіп бере, қайбір уақытта оланға нешіктір дүнияны мәғнәсін аңнар үшін де бере. Қайбір уақытта шул бала аша көп нәрсе аңнатыла кішіге, шушы дүнияның мінәсәбәтләрі аңнатыла. Шуңа көре біз, біне білесім, қайбір уақытта балаға озған хатынның бір нінде проблемасы болмай, гіл шатлықтағына ауырында көтеріп шыға, баланы да таба шундай, екінші кішінің ниндидер проблемалар башлана. Хаман бала ниндидер куркыныч астына куйды. Ниндидер сигнал бере. Менем турында уйлады. Чөнки менә мен шул вакытта үзебезнең хатын-кызларга кайбер вакытта шундый сүзләр йөртергә, шундый уйларны кешегә кертергә туры килә. Син үз балаң турында әле әзриңме менә шушы бала тудырага? Син бәлки әле әз генә әзер түгелдер, балаң турында бәлки уйларга кирәктер, бәлки ул сиңа сигнал бирәдер дип аптырашка калдылар. Кайбер вакытта чынлап та бәлки шулай дип, кайбер вакытта менә җайланып та китә шушындый уйлар дөрес юлга басса, кайбер вакытта башка төрле уйларга да этрек буладыр әле менә шушындый сүзләр. Менә безнең яшьләрнең башына уйларына кертергә кирәк бу уйны. Менә аның турында күбрәк сөйләшергә кирәк. Бу механик рәвештә генә була торган эш түгел. Бу чынлап та могҗиза, бу күчтәнеш, бу бүләк бу. Инде Рафана, менә бүгенге көндә без сурогат әниләр турында еш иштәбез. Бу инде әлбәттә заманның бер үзенә күрә тагын бер югарылыгы, мөмкинлеге дип әйтергә кирәк. Бала таба алмаган гаиләләргә ярдәмгә килүче менә шундый сурогат әниләр турында сүз бара. Менә бу юнәлешнең уңай һәм тискәре якларын атап китсәгез иде. Проблемаларында беләсең, юридик яктан да проблемалар бар, анда ул психологик яктан да проблемалар бар. Но бит сез беләсез, элек-электән усыновление, удочерение, ул бит инде булган. Шуңа күрә бу бит әле ул удочерение, усыновление караганда бит әле якынрак та физик яктан да якынрак хәл. Шуңа күрә без ниндидер проблема элек булмаган, хос булмаган безгә проблемаларны күтәрдек без дип әйтергә кирәк түгел монда. Мин әйтерем, бу бүген тагы бер технология, менә шул механик яктан рак сүз йөртергә кирәк инде. Бу только технология. Психология яктан башка нәрсәләрне уята, башка нәрсәләрне күтәрә элек булмаганнарны. Но законга каршы да, мораль ягына да каршы проблемалар юк монда. Любой жерде мораль проблемаларын көтәреп чыгарга була. Менә мынсы дөрес түгел, мынсы дөрес дип. Ләкин аны акыл белән уйлап караганда, анда дөрес акыл йөртеп, дөрес иң башыннан эш дөрес алып барылган булса, андай проблемалар юк анда. Ошоңа күрә психологик яктан күбрәк уй йөртеп, психологик яктан тынычландыру эшенә барырга кирәк. Менә шушы кырыйдан килгән уйлар, кырыйдан комментарийлар күбрәк проблема ясыйлар. Сурогат әниләр дигәннән ул бит, мәсәлән, бүгенге көндә безнең күп кенә Россия йолдызларыбыз ничектер менә аны пропагандалаган шикелле яшьләргә, алар бит губка шикелле үзләренә суырып кына алалар. Мәсәлән, шул ук Филипп Киркоров сурогат ниндидер әнидән үзенә балалар апайды дейме? Ягъни ул гаилә белән яшәми, үзе бала тәрбияли әти кеше буларак. Ул җәмәгатьчелек алдында шулай ул менә аны бит яшьләр күрә, ничектер кемдер үрнәкте алырга мөмкин, шулай итеп карарга мөмкин. Ягъни менә шул яктан караганда бездә киләчәктә мин баланы менә берәр әнидән таптырам, ә үземнең сәламәтлегемә зыян китермим, көчәнмим, нитмим, менә мин шулай гына бала тәрбияли. Менә шундый тенденцияга да китермәсме бу яшьләрне? Данил, монда уйларга кирәк инде. Сез дөрес әйтәсез. Мин бит сезгә бу сурогат әни турында башта әйткәндә, кешеләрне бәхетле итү, кешеләргә бала тәмен тыю. Тәмен тыю бер технология, яңа төрле мөмкинлек кенә килеп чыкты дип әйткән. Ул теге
Йолдызлар дедегіз бі? Ал, аларын бейнерсі шлеп жүргендеріне коментарий бек бері бітіріп болмайынды. Алар қойсы жерде пиар компаниядыр енді ол, қойсы жерде тағы нәрседір. Міне, мүсінге жауап бергенде әйтірейім, бүгін күнде Европы иллерінде де әлі екі рат бала тапқанда ғайлы ясап жүрелер деп. Мандай нәрселер білен бетінде ризалашы болмай бетінде, бірінші. Әлбәтті ризалашы болмай. Шыңа көрі бұ, сурагат әні технологиясын деп әйтейік енді, шушылай ұлтеге бәлкі құлаққа бек мотор болып жаңғырамайдар. Но шушылай сүйлешкеш, тегі ағынашылу болсын үшін әйтем. Аны шушы пиар компания рәуішінде өткәрілген болса, аны бұл ризалашы болмайынды. Шыңа көрі, мұнда именно шыл Киркоров мы, кем мы нәрсешлегені комментарий беріп болмай. Аны бәлкі, аның ойлары кіл бүтіне болғандыр, аны бәлкі кемдер шушылайттырып көрсетірге тілегендер. Шыңа көрі, мен биталар қырында шынын дұрысын ішік болғанын білмегеш конкретно мұна шушы Киркоров қағына комментарий бері алмайым. Мен қорсы шушындай табиғатқа хос болмаған, мұна ол Европа илдерінде еткенімше, анды хәлдер, анды ішлер ішлеуге, мен риза бола алмайым енді. Неше кенде ол алай? Аны бет Аллах тағала алай яратмаған? Яратмаған. Алай болмаған бет енді ол. Міне шушылай табиғатқа хас болмаған, мен риза бола алмайым анды нәрсеге. Лекин хәр бір шырақта қорара керек. Шынапты нәрсе болған екен, нәрсе ішлеулері болған екен оларының. Шыңа көрі, әйе, мен Киркоров біле риза түгіл деп кіне алай қышқырып айта алмайым. Ойлара керек. Үлнұр әфенді, міне біз бүгін бік көп, бік еш, сәлемет еше өрәуші, сәлемет тұқлану тұрында іштебіз, сүйлейбіз. Бүгінгі күнде қатты күнітіні спортзалдан шықмыша ятушылар да бар. Міне бұл нормал көрініш мі сіздіңше? Сәлеметлің тұрында қойғырту? Сәлеметлің тұрында ойлау, бұл бік нормал көрініш. Бұл керек қәр бірі бізге де. Әзгіне өзіңе оңнай башылап, теге кіші кәніңе біле башылау, шул уақыттан оқ сені ақылыңа кіріп қаларға тегеш. Біз біт, мұна қазір бітінде барымызда, машиналарда жүрейбіз, біз барымызда, енді шофер ролін өтейбіз, біздің мотор-мотор машиналар бар кімдердің, кімдердің бік мотор өктігілді. Біз аңар біт бензин орнына біт нендейдір су салмайбіз. Май орнына да тиешінші майғана салып башқа нәрсе. Әнеге біз өзіміздің башқа түрліктіріп қабыл өтейбіз сұң. Біз біт әлі машинаға да салмайбыз соны. Өзіміз қайбір уақытта нәрсе ішлегені біздің өзіміз дағына бітірмейбіз. Шыңа көрі ризықта, нендей нагрузка, нендей условияда яшәулері біз. Біз қар уақыт ойлап ішерге тиеш. Міне ойлақтан біздің сәлеметтік сақтау министрлігі министрі Адриан Шивафин, сіз аны көресіз енді. Ол қар уақыт жаяу жүру, велосипедта жүру, ошау, хәм башқа, мұна шушы сәлеметлікке нығыту бере тұрған, хәм сәлеметлікіні бұзмай тұрған ішлер тұрында қар бақыт сүйлейді, қар бақыт өзінің премьерінде көрсетті, өріне кетіп, өзінің көрсетті. Йоқ, мұнда мұна нендейдір шектен ұзушылар да бар, шектен ұзып, керісінше өзінің сәлеметлігіне зиян ұйасы башылушылар. Артық қыланып жіберу. Әйе. Ондай нәрсе де бола. Ол теге, мұнда да су ішіп те біт, көп су ішсең де ішің ауыртырға мүмкін, шылай ма? Бір жолы біт, көп суын ішіп бітіріп болмай. Шыңа көрі, әсу күн сайын керек. Мұна шыңа аңларға керек. Шыңа көрі, қар нәрсенің бұт шамасы бар. Бүгін күнде шылық интернетінде алығы енді, қама шыл интернетге еленіп қайтабыз. Онда да біт енді ақылы сөзлер де шақтай. Аны сөйлеп та алырға бола. Хәм бүгін сұрауда береге бола. Бүгін бүтшіл сайтларда да, хәм бүгін шушы сәлеметтік сақтау министрлігінің сайтын ашырға керек. Онда да көп информация бар. Шыңа көрі, ол нендері шиклер қойып, бар нәрседе шулай ішлене. Дұрыс айтасыз, қайбір яш өсмірілер мотор боласылары келе. Алар екі атнашында мотор
Яхшы тән, гәуде ясарға тырышалар. Арттырып жіберіп, андай нәрселер бар. Біздің уақытта да бар ел. Біздің уақытта да бізде бит. Боласыбыз келейді. Күшлі. Әйе, күшлі. Әзгіне өзіңе ират етіп сізе башлағаш. Қызлар, әзгіне өзлерінің гәуделерін әзгіне оны башлағаш. Оларда бік матур боласылары келеді. Міне, ондай уақытта әтияни де әзгіне біраз дұрыс тәрбиеті, дұрыс кеңеш беруге керек, көруге керек, көре білуге керек міне. Һәм арттырып жібермеске. Міне сіз өзіңіз енді бастадыңыз, әтияни деп тәрбие, үш бала, үш малай отасы боларақ, сіз өзіңіз нешік тәрбиелейсіз балаларды? Бүгінгі күнде, үш бала, үш малай, бек жеңіл түгел. Шушы мына алар сиздин сөзгө кулак саламы? Шушы мына мен айткан сөздөр боюнча жеңил түгел, чүнки алар шушы шурдун кишилери, алар шушы шурда, алар шулук интернетте, алар шулук смартфонда, алар гиподинамия, алар бүгүнкү күндө нагрузка эс, алар бит урамга чыгып коркурга керек түгел. Бәрәңге казыйсы жок, чен чабасы жок, эйе. Шуңа күрә аларга бит дүрүс жол көрсетерге керек. Дұрыс ауырлық беруге керек. Ауырлық та беруге керек, һәм аңлатып беруге керек. Шуңа күрә мен сіз дұрыс айтасыз, мен өзімнің бір вазифа айтып, қабыл айтып, шушылай тәрбиешім. Әзгін әмін күйіні келіп шыққанда, отырып сөйлешулер, біз өзара жігіт кішілер болғашалар білен әтейкші сөйлешуге тиеш. Аңлатырға тиеш. Қабір уақытта бит мына білесіз ме? Біз ират балаларға, жігітлерге қабір уақытта тәрбиені дұрыс та беріп бітірмейміз. Мына бүгінгі күнде телевизорды ашамыз. Онда ол супермен. Оның машинасы бар, үйі бар, ол ұстаз. Қайда істегенін көрмеймін. Оның ақшасы бик көп, ол әйбәт шлидер деп ойлаймыз енді біз оны. Кино, сондай қызық кинолар бар бит. Алар бізге қарайлар, біздің де бит бик уақыт болмай қазір. Қаман шабамыз қаяндыр. Біз енді нендейдір профессияда нендейдір уровень алған, біз тоже бик әйбәт жүреміз. Еш біздің жігітлер туалар, алар жүрейлер, алар бізге қарайлар. Өздері бір нәрсе де болдыра алмайлар. Алар бізге қарайлар да, телевизорға қарайлар, әтесіне қарайлар да оптырап жүре бастылар. Неше енді мен болдық сіздер. Қара әтін енді, қара телевизордан енді мен болдық сіз. Шушы уақытта бит ол балаға айтырға керек. Сенің яшыңда бит әлі мен сенға қарағанда да болдық сіздер болғаныңдыр бәлкі деп аңлатырға керектір. Болдықлығын шықсын үшін оқырға керек, мұны үйренуге керек, мұны іштерге керек. Әкірдіне өтірге керек басқыштан. Міне шушындай сөздер де бара керек. Шоңа көре балалар білен, міне біздің әйленіп қайтабыз, біз бүгінгі әңгімеде қалман әйленіп қайтабыз кіші арасында мүнәсәбәтлер. Қалман сөйлену, аралашу, балалар білен аралашу. Бүгінгі күнде бітіне оқытушыларға да нешіктір қараш кішілеріне, неге сіз біздің балаларын тәрбиелемейсіз деп шушындай қараш та бар. Нешік тәрбиелеп бола 30-40 баланы, шит баланы, аңар бит әтиден әниден келген ақылыны, білімні оқытушы нешік тырысса да бере алды. Олар білім бере ала, ләкин олар тәрбие бере алмай. Бүгінгі күнде біз өзек каналдардағы серияларны ашып қарасақ, көбісінде олардың түп геройлары полиция һәм медицина қызметкерләре. Нишек ойлайсыз, бұл хүнәрләрнең, хүнәр ияләрнең нишектер менә эшләре һәм яшәү рәвешләре үлем белән яшәү янәшә булганга менә шулай җәлеп итә микән? Сез аларны карап барасыздыр. Данил, бу дөресен әйткәндә шатландыра торган хәл дип әйтергә кирәк. Менә сез исегезгә төшерегез. Без балачакта біз совет системасында дөньяға басқан кешеләр. Біздің любой мына системада ниндидер иерархия бар. Кешеләрнең дәрәҗәсе ничектер тизелә совет системасында бер төрле иде, капитализм системасында хайваннарда да шулай ук. Хайваннарның да ниндидер иерархия бар. Біздің системада ничек иде? Оқытучы, табиб, милиционер абай. Аларның дәрежесі бик зор иде. Неге зор иде? Чөнки критерий, менә шушы иерархия критериясында безнең шушы җәмгыятькә нинди файда китергән, нинди өлеш керткәнгә карап иде. Ә безнең табиб, оқытучы, милиционер абай, алар шушы нигез салучылары, шушы
халық каркасын тәшкіл етуші идея. Нишләділер, 90-шы жылдар жетті, критерийлер нишләді. Иерархия қолды, ләкін критерийлер өзгерді, нәрсе білен. Кім бұ жәмғиятқа фойда кірткен, үліш кірткен түгіл, әкімнің оқшасы көбірек. Бізнің сериаллар кім тұрында кетті? Бандитлар тұрында. Бандитлар тұрында кетті бізнің сериаллар. Олар бізнің кіші үшін, олар бізнің өрнек болды. Міне біз көпмі жылдар жоғалттық. Міне бүгін күнде оқытушылар, табиблар, полицияларны бізге көрсету, олар бізнің жәмгиятның шушы негіз салушылар. Олар бізнің шуларға таянып дүния барады бізнің. Оларның экрандарға енді кері қайтуын сіз... Оларының экрандарға кері қайтуы бік яқшы... Жамғайаттағы оңай көрінішілер білен... Мен шулай деп қарайым. Ол біздің бізтегі системадағы, нешек деп айтым, ностальгия, соғыну... Біз бет ол системадан, мен сіз қозғалдыңызда кетіріңіз, бұл күнде әйленіп қайтабыз да қаманшыл совет системасы іске түсіреміз. Сіз ойлайсыз совет системасынан біз нәрсе, деген Мәскеуге барып алған колбасаны іске түсіреміз мүлде. Біз бейтандағы колбасаны іскәр шүрмейбіз, Мәскеуде бары болған колбасаны. Қатырлайсыз мы тегі анекдот барыя? Желеный, большой, едет, колбасой пахнет, деп, нәрсе бұ, деп. Татарстан поезды, деп. Қозын Мәскеуден апқатқан колбаса. Біз бейтаны іскәр шүрмейбіз, біз бейтіне шушы кішер алысында болған, шушы құрмет, шушы мүні сәбәтлеріні бейт, соғынып алабыз, соғынып алабыз. Мәне бүгін күнде оларны кері қойтару жылы башланды. Мәне бұ бік яқшы көрініш. Шыңа көре мұны яқшы көрініште бетірек керек. Мен шылай қабыл етем. Сіз өзегіз табы болсағыз да, сізнің шығылдарығыз арасында деп әйтек, мұны менің бір өмше тарих білен қызықсынасыз. Бұ тарих білен қызықсыны ол сізнің башланғыш дәрежедегіне мәліләсі аңа керентін беріліп кетесі мен нәрседен келді ол сізге? Дәңіл, тарихны білмейші әбет, біз мұны шушындығына әйбәт болғаннар біз деп кен әбет әйтіп болмай. Артта бәлке бізге қарағанда да ұстарақ кішілер болғандар. Шыңан көрі тарихны тілесең де тілемесең де аны білдіруге керек, білдіруге керек. Әлі біне, менің үш бойынша да неше елдар башқа жерде мені башта әзірлеп, мені шушы тарих мәғінәсі біздің медицин үшін мәғінәлі, ең мәғінәлі болған шушы учреждениелерінің бірсіне кетіріп тықты. Ол, мен әйткенімше енді алдан, 120 ел аларға. Олар шушы біздің альма-матер. Шушынан шықты біздің бүтін бүгін күнде, мен шушы медицина, қозан медицинасын тәшкіл еткен специалистар, мен шушы нелерден, базадан шыққан кішілер. Мен шушы зданилардан шыққан кішілер. Біздің тарих шында. Біздің... Негіз шында. Мені шыңа көрі, мені бетәлі тұрмыш шушылай кетіріп бастырды. Мені қазір 5-ші қастақаны біләсіздер, енді ол да бет біздің составта қазір. Біз аны, Аллаға шүкір, мені Рустам Нұрғалиевич аңарда шындай зор көлемді ақша беріліп, шындай мотор етіп аны ремонтлап, аны ашып шықтық. Шырай башлады мені ұзған елден. Мені шушындай биналарға бет кіртті мені. Тарихны бет үйренмейше болмай қазір. Шыңа көрі, тарихны үйренген сайын бік қызық ашылышылар. Анда бізге қатлі де бік қызық дүния болған, шылегенлер, ижат еткенлер, дуалағанлар. Ойлар біле, ниндер ұмтырылышылар біле жүргенлер. Біз шыңа көрі, оларға таянып, оларының шушы тарихқа таянып, оларының білімлеріне таянып, алға таба бірға тиеш. Біз генемлер шындай бұлдықлы деп айтып болмай. Мүмкін қадар сәлемет яшау рецепті бар ма? Сіз нәрсе деп айтырсыз? Еңілік дүнияны жаратып ешірі керек. Мені әйленіп қайтқанша, тарих қағына түгіл, бүтін дүнияда болған ақылды ойларыны анализ беріп, ойлап қарасан, мені біз восточный медицина дейміз енді, Қытай медицинасын көз алдына кетіріп, шушы мені восток. Олар тәніні, гәудені айрым-айрым орыны біленгіне дәвалау түгіл, олар бүтінлі тулайым қарайлар. Мені оларының
медицина бойынша қарағанда, олар мына һәрбер урынга ниндидер күч қояндыр алу турында сүз алып баралар. Бу бик философик яктан да бик мәгънәле. Бу бик психологик яктан да мәгънәле. Бу безнең ислам дине өчен дә шит түгел. Аны уйлап карасаң, бик безнең ислам динендә каршы килми бу ниләргә, методларга, юлларга. Мин нәрсә әйтәсем килә? Кеше әйбәт үзен хис итсен өчен, сәламәт сакланыр өчен, ул аның бөтен нәрсәсе уйлары да, бына теге шейх әйткәнчә, сыман булырга тиеш. Аның уйлары да, аның тәне дә гәүдәсе дә барса да әйбәт булырга тиеш. Иң элек уйлары. Менә кешенең профессияларга карап, бик күп очрыйды ашказанында язва. Водительдарда, шоферларда, жүрекшерләре, напряженный, бик киеренке тормыш. Киеренке тормыш, ул бик гел напряженныйда торганнар. Бу башка органнарга да, башка гәүдәнең башка областьларына да тәсир итә. Тәсир итә. Шуңа күрә менә кешенең бүген теге русча әйтеп әйткәндә гармоничный булырга тиеш. Кеше бар яктан да иң элек уйлары белән. Шуңа күрә бүгенге көндә син дөньяны кабул итеп ала алмыйсың икән, син риза түгел икән, һәр вакыт син каршы булып торасың икән шушы булган дөньяга, син бит сәламәтлегеңне сәламәтлегең турында уйламыйсың, нәрсә сәламәт була алмыйсың. Синең һәр вакыт ниндидер үзгәрешләр була, чөнки синең нервларыңда дөрес сигнал бирми, синең жүрәгеңдә кирәкмәгәнгә дә катышлы, синең ниндидер без гормоннар активный нелер дибез инде алар мәддәләр алар аерылып чыгалар кирәкмәгән вакытта да. Шушы вакытта бит син сәламәтлегеңне саклап кала алмыйсың. Шуңа күрә дөньяга иң элек дөньяга караш булырга тиеш шатлыклы һәм кабул итеп бу дөньяны яшәргә кирәк. Башка дөнья бит юк. Шушы безнеке. Шуңа күрә сиңа нәрсәләрне үзгәртергә теләгең бар икән, әкренләп үзгәрт. Ләкин пышмакта утырып, бу дөнья миңа ашамый дип кайгырып кына утырып бит булмый. Үзеңә генә зыян китерәсең. Һәм инде ашау активный. Актив тормыш. Актив тормыш. Һәм менә шушылардан барсы да җыела. Иң элек уйлар дөрес булырга тиеш. Нур әфәнде, фикерләрегез өчен бик зур рәхмәт. Сезнең эшегездә уңышлар телибез. Сезгә бала табырга килүчеләр күбрәк, дәваланырга килүчеләр азрак булсын дип мен тилекте калам. Шулай булсын, амин. Амин, шулай булсын. Сау булыгыз. Әле очрашырга язсын. Шулай булсын. Рәхмәт.